саламатсыздар ма сүйкімді қаншайымдар, мен ханзадалар алдымен каналымызға тіркеліп сабағынаса са лайк басып комментарий жазамыз әдебиеттік оқу төртінші сынып 56 сабақ жұмбаққа толы әлем бүгінгі сабақта шығарманың мазмұнына қарап өлең шумағын болжаймыз шығармашылық жұмыс жасаймыз дәлелде бірінші рет ретмен көрсетіп жазамыз күннің батуы шығуы таңның ағаруы таңның білінуі күннің көтерілуі толған ай жарты ай туған ай бұлт шалшық жаңбыр балалар енді осыларды рет ретімен жазып шығамыз Ретмен таңның ағаруы таңның білінуі күннің көтерілуі күннің батуы шығуы екінші туған ай, жарты ай толған ай үшінші болт бірінші одан кейін жаңбыр жауады одан кейін шалшық болады екінші өзің осыған ұқсас бір тапсырма құра балалар ойдан тапсырма құрамыз яғни осы сияқты араластырып жазып әрқайсын өзінің орнына қоямыз қыс айлары шілде тамыз қаңтар күз айлары мамыр қараша ақпан мінекей балалар орындары айлардың ауысып тұр енді осы сөздердің дұрыс жауабын жазамыз қыс айлары желтоқсан қаңтар ақпан күз айлары қыркүйек қазан қараша түсініп оқы ғажап қой аспан әлемі балалар кітапқа қараймыз суретке қараймыз өлеңдер берілген аспан аспан түбі көкпеңбек беті ақшыл мұнарлы жұлдыз сонау көктен кеп сығалауы тым әрлі күн күнсіз шөпте те көктемес аспан оның тұрағы күнсіз еңбек еткен еш күн әлемнің шырағы ай күннен алар жарықты бірақ күндіз көрінбес түн мұхитын жарыққып, жүзуден еш ерінбес шолпан таң қылаңда туады зухра оның біраты. қараңғыны қуады сөйді оның мұраты Қыз жолы аспан бетін шаңдатып бәйге шауып өткендей не кеменің таңғасық, ізі қалып кеткендей үркер топтан бөлек тұрғасын тұла бойын нұр кернеп көріп бөлек тұлғасын атаған жұрт үркер деп балалар мінекей өлеңдер берілген бұнда аспан деген өлеңінде аспан яғни көк пеңбек беті нарланып тұр жұлдыз сонау көктен келіп сығалап тұр дейді ал күн деген өлеңінде күнсіз шөп те көктемейді аспан оның тұрағы күнсіз еңбек еш кетпейді күн әлемнің шырағы дейді айда күннен жарықталадай, бірақ күндіз көрінбейді түн мұхитын жарықып жүзуден еш ерінбейді деп келтірген ал шолпан өлеңінде таң қылаңда туады оның зухра деген тағы бір бар қараңғыны қуып сөйтіп мұратына жетеді дейді ал құс жолы деген өлеңде аспанның бетін шаңдатып бәйге шауып өткендей ә, кеменің таңға қарай ізі қалып кеткендей көрінеді дейді ал үркерде топтан бөлек тұрған соң нұр кернеп тұла бойын ұм, тұлғасын көріп ұм, атаған жұрт үркер дейді дейді болжа үшінші оқып жоғарыдағы қай өлеңнің екінші шумағы болуы мүмкін екенін дәлелдеңдер көкте жүзген қалайы секілді ақ табақ бір жұлдыздардың талайы қоршап алып қарап тұр яғни бұл өлеңде көкте жүзген қалайы табақ сияқты ә, жұлдыздардың жан жағында қоршалып тұр дейді қалайы деген метал бұл яғни айдың шалқасынан туған кездегі бейнесі олай болса бұл өлеңа ай, ай өлеңінің екінші шумағы болып табылады төртінші құс жолының бейнесін ақын қай тәсіл арқылы суреттеген ай мен күнге қандай теңеу айтар едің яғни құс жолы өлеңінде ақын аспанды шаңдатып бәйге шауып өткендей дейді кеменің ізі қалып кеткен дейді яғни бұнда кейіптеу тәсілі арқылы жеткізіп тұр кейіптеу тәсілі дегеніміз табиғат құбылыстарын тірі адам кейпінде немесе жансызды жанды түрде суреттеу тәсілі яғни бұнда ә, құс жолын бір адам шаңдатып өткендей кеменің ізі қалғанын бір адамның ізі қалғандай ә, жанды нәрсенің ізі қалғандай сипаттап тұр ай мен күнді теңейтін болсақ айды ақ табаққа теңеп күнді нұрын шашқан ә, сар моншаққа теңеуге болады құрастыр алтыншы құс жолын жеті қарақшына тақтаға сызып көрсетіңдер жетінші жұмбақтарды шеш жұмбақтың шешуін қалай білдің санымыз қанша білмейміз түнімен көз ілмейміз қанатсыз құс маңып барады көзінен жас тамып барады бірінші жұмбақтың жауабы жұлдыз екінші жұмбақтың жауабы болт түсініп оқы планетарий ашық күндері талтысте түсте жұлдызды аспанды көргілерің келеме. ендеше планетарийға барыңдар жұлдызды аспанның тәулік бойына қалай өзгеріп тұратынын төрт ақ минуттың ішінде көріп жұлдыздар мен ғаламшарлардың шапшаң қозғалысын бақылай аласыңдар мұнда біздің ғаламшарларымызды көмкеріп тұрған аспанның күн мен түннің кез келген уақытындағы қалпын поляр шұғыласын ана құйрықты жұлдызды тамашалауға ғарыш кеменің қалай ұшқанын көруге болады осы жерде баяндамашының ғаламшарлар күн жүйесі жайында табиғат құбылыстары мен ғарышты игеру жөніндегі қызықты әңгімелер, әңгімелерін тыңдау бір ғанибет планетарий қызық дәрістер оқылатын орын ал оның осылай аталу себебі ондағы ең ғажайып дүние планетарий аппаратына байланысты соның көмегі арқылы жұлдызды аспан әлемі көрсетіледі сегізінші мәтін бойынша сұрақтар құрап жазыңдар сұрақтар бірінші планетарий дегеніміз не екінші жұлдызды аспанда қайдан көруге болады үшінші жұлдызды аспанның өзгеруін қанша минутта көруге болады мінекей балалар осындай сұрақтар қойдық енді осы сұраққа жауап беретін болсақ планетарий дегеніміз қызық дәрістер оқылатын орын жұлдызды аспанда қайдан көруге болады жұлдызды аспанды планетаридан көруге болады жұлдызды аспанның қанша минутта өзгеруін көруге болады жұлдызды аспанның тәулік бойына төрт ақ минуттың ішінде көруге болады өзгеріп отыруын тәулік бойына төрт минуттың ішінде көруге болады екен сегізінші қорытындыла өзің білетін аспан денелерін ата үй жұмысы аспан денелері туралы ертегі құра немесе өзің оқыған ертегіні әңгімелеуге дайындал аспан денелері күн жер ай жұлдыз балалар ойдан ертегі құрастырдық олай болса ертегімізді оқимыз баяғыда аспан жер күн ай дос болыпты төртеуі күнде бірге ойнап бірге жүрген екен бір күні аспан жұлдыз күн шеуі жерге айтпай бұлтпен ойнауға кетіп қалады оны сезіп қойған жер ренжіп мүлдем олардан алысқа кетіп қалады содан бері үшеуі жерге дай алмай жүр екен балалар осы мен сабағымыз аяқталды сабақ ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар тіркелмегендеріңіз болса каналымызға тіркеліп қойыңыздар